Сәлем, достар! Бүгін біз Назымға пранк жасайтын боламыз. Мына сулифаның ішінде ойыншық шығатын еді ғой. Соған біз қазір 2000 теңге салып қоямыз. Сосын Назым сен қалады, ютубтан көріп отқан соң, ой, кетіңдерші, маған пранк жасаңдар ма деп айтады шығар. Қазір көреміз. Ал мынаның ішіне қазір үйге баратқан соң мына ішіне 2000 теңгені саламыз. Назым сабаққа кетіп қалған соң бүйтіп салып қоямыз. Сосын бүйтіп ашып жатқан соң 2000 теңге шықты деп айтады. Достар, біз үйге келдік. Қазір мынаның 2000 теңгені мына ішіне салып қоямыз. Назым сабаққа кетіп қалды. Клей бар ма, қалай істейміз оны? Мына жерін жыртамыз. Жоқ. Астына қойып қояды. Астынан ба? Астына Қалай көреді? қояды. Көрмейді ғой. Астына қойып қояды. Қане. Кетті. Е, достар, қояды. Жарайды, мына бүйтіп дейміз. Түсіріп жатсың ба, Арай? Иә. Сала береміз. Кетті. Достар, кетті. Біліне ма? Білінбейді. Білінбейді. Болды. Достар. Дұрыс. Достар, біз салдық. Достар, мына ішіне салдық, білінбей асты жағынан. Иә. Кеште күшті бір ойын ұйымдастырып қойдым. Сол ойынды ойнатып, сол типа Назымды ұтқызамыз ба, қалай? Сосын Иә. Назымға ашқызатын боламыз, иә? Иә. Күшті бір ойын ұйымдастырып қойдым. Астында Сол білінбейді, ойынды иә, достар? Иә. Сол ойынды ойнаймыз. Эмоциясын ба тексересіңдер ма? И ұтқан адамға осыны сыйлаймыз. Сосын ішінен ақша шығады. Пранк демейміз. Телевизорден қарап, соң реакциясын көреміз. Иә, достар. Оны еш айтпайсыңдар, өзі ютубтан қарап отырып байқап қала ма? Иә. Салғандарыңды. Иә. Сосын ол алданып қалған. Алдап қалады соны. Өте қызық болады, достар. Соңына дейін көріңіздер. Ішінен негізі ақша шықпайды олардың, иә? Иә. Иә, бұның ішінен ойыншық шығады. Қандай ойыншық шығатынын біз байқап Біз тұрды. қолдан жасап отыр ғой. Иә. Эмоциясын тексерейін деп. Бірақ тағы да, новый түрі шығып жатыр ғой, алтын сулифа деген, алтын купон деген. Ақша шығады деп, соны да алып көреміз, иә. Бұйырса. Оны Оны да тіркеліп түсіріп қойыңыздар, боламыз. оны пранк жасап, ішіне бір 10 000 теңге ма, 20 000 теңге ме салып жіберіп, эмоциясын тексеретін боламыз. Иә, достар. Иә. Ал кешке күтіңіздер. Пока. Сәлем, сәлем, достар. Назым мен Арайдың каналына қош келдіңіздер. Бүгін біз күшті ойын ойнайын деп жатырмыз. Қазір ТикТокта тренд болып жатырған. Мен түсіндіріп жатырмын, мен түсіндіріп жатқанда жағаласпаймыз, қыздар. Қазір қыздардың көзін байлайтын болам. И мен бір жемістің или көкөністің атын айтам. Олар көздері байлаулы түрде алдарында екі табақ қойып қойдым. Соған салу керек. Не деп айтқан? Мандарин деп, мынау кішкентай мандарин екен ғой. Ал дайынсыңдар ма? Дайын, дайын. Көздеріңді байлаймыз. И еще ұтқан адамға ең жеміс жидектерді кім көп жинайды, осындай чоко балапан ба, сулифа деген, осыны сыйлайтын боламыз ұтқан адамға. Мама, оның ішінде ойыншық шығады. Мен ұтамын. По-любому. Мен ұтамын. По-любому. Ал көреміз. Қазір мен байлайтын боламын. Сен, Назым, мен Арайдың көзін байлаймын, түсіріп тұр, иә, мен. Ал достар, бірінші Арайдың көзін байлаймыз. Кел, Арай. Ештеңе көрмей тұрмын ғой мен. Демалмай қалған сияқты Арай. Демалмай қалман. Да? Не болып кетті? Міне, достар, мынаны қараңыздар. Көрініп тұр Енді ма? Назымның Мен ұстаймын ба? көзін байлаймын. Жоқ, ұстамаймын. Ойын өте қызықты ойын. Көрінбей тұр, мама. Ема, ештеңе көрінбей тұр. Ал, достар, қараңыздар. Көздерін байлап қойдым. Мен табағым қайда? Мен мен табағым. Табақтарын салыңдар, иә. Табағым. Ал бір, екі, үш, бастаймыз. Иә. Картоп. Мына! Білмеймін, сала беріңдер табаққа. Қарайсыңдар ғой, иә, сосын? Иә. Или мен дұрыс, дұрыс емес деп айтайын да? Иә, иә. Ал, достар. Мына дұрыс. Менікі дұрыс. Арайдікі дұрыс, Назымдікі қате. Ал, Назым, сен орнына қоя ғой. Аха, келесі. Банан. Картоп па, не болып кетті? Иә, осы, міне. Ал, Арай, сен қайсысын таңдайсың? Банан, банан. Ал. Болды ма? Нақты шешімдерің бе? Иә. Назымдікі дұрыс, Арайдікі қате. Шашым жаман болып кетті, Арай. Тұра берсең, ештеңе етпейді. Көрінді, қап қара ғой. Что-то мына жерің ашық тұрған сияқты, комментарийға жазады. Болды ма? Болып кетті. Ой, иә, болды. Ал, дайынсыңдар ма? Иә, дайынмын. Пияз, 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 пияз. Мынау? Ой, Назым! Назымдікі дұрыс, Арайдікі қате. Басым айналып. Алма. Міне, мынау, мынау. Арайдікі дұрыс, Назымдікі қате. Достар, өте қызықты болып жатыр. Сіздерге де ұнаса, лайк басып отырыңыздар. Аха. Арай, міне екі зат. Ал енді перец. Мен перец. Арай, мынау. Назымдікі дұрыс, Арайдікі қате. Мандарин. Мынау. Арайдікі дұрыс, Назымдікі қате. Мына. Жүзім. Назымдікі дұрыс. Е, достар, өте қызық болып жатыр. Помидор. Иә, Арай, дұрыс таптың. Былай қойып қояйын, сендер жаққа жақындап кетіп жатыр. Сәбіз. Мынау. Назымдікі дұрыс, Арайдікі қате. Енді, достар, бізде үш зат қалды. Ал соңғы раундтарға келіп қалдық. Қызылша. Иә, Арай, дұрыс таптың. Қияр, қияр. Иә, дұрыс. Ой. Назым, сен көріп тұрған жоқсың ба, мынау неше? Бес. Көрмей тұр. Арай, не істеп жатырсың? Ашып отырсың ба? Ал бір зат қалды, таласыңдар. Ай, тоқтамай, мама, айттым да. Әлі айтқан жоқсыз. Бір, екі, үш. Апельсин. Ал бізде бітті. Көздеріңді ашыңдар, иә, көздеріңді ашыңдар. Қане, ашып берейін, Айкүн. Е, достар, өте қызықты болды. Сіздерге де ұнады ма? Комментарий жазыңыздар. Енді санаймыз. Бірінші Назым санасын, көрейік. Бір, екі, үш, и потом Жүзім. Төрт, бес, алты, жеті. Молодец, жеті зат ұтыпты Назым. Ал Арай? Бір, екі, үш, төрт, бес. Молодец, ура! Отыр, отыр, мен алып беремін, отыр, отыр. Ей, қол қойды. Қазір қол жазыңдар. Отыр. Ал, достар, Мен атым. мынандай ұтыс ойынымыз бар. Бар, енді қолдарыңды жуып келіңдер, иә? Иә, қол. Давай. Достар, жеңімпазға осындай сулифа, ішінен ойыншық шығатын, күшті не алдық, кукуруз алдық. Бұны Назымға сыйлаймыз. Бізде бүгін жеңімпаз. Ой, қайда ақша? Ақша шықпайды ғой. Иә, алтын кнопкада шығады, иә. Е, тұра, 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 жайлап ашыңдар. Тез тез ашпаңдар. Бұл не? Ама азын көрсетші. Достар, қа, көреміз, қашы. Ана жер бар ма? Тұра тұр, мына жер лас емес па, қыздар? Қазір сүртіп алайын, иә? Пакет алып келейін, онда отыра тұрыңдар. Ал, давай, шашайық. Ама айттым, ақша шығады сен. Оны қайдан білесің сен? Мен өйткені мынандай жоқ еді ғой бәрінде. Мә, мынандай, достар, осындай алып көріңіздер, ақша шығады екен. Точно сендер емес па? Жоқ, біз қайдан саламыз? Мә, еще мынандай ойыншығы бар, еще ақша. Мынау не, айна ма? Айна сияқты, ашып көрші. Мистер, қашып көрейік. Ема, 2 мың теңге менікі. Берді. Иә, сен жеңіп алдың ғой себебі. Иә. Ойыннан Назым ұтты. Мынау шеберме, шеберме. Болмайды. А, мен қай да алып қойған. Ол не екен? Айна, сен қайдан білесіңдер, е? Айна керек. Жоқ, енді қат қат болып тұр ғой айна ол. Маған керек, маған керек. Маған. Ана жаққа қойып келсін бүйтіп. Енді сол айнаға қарап тарайсыңдар шаштарыңды, да? Иә. Боянасыңдар. Ал біздің ойынымыз күшті болды, да? Иә. Ал осымен видеомызды аяқтаймыз. Пока! Видеоға лайк басып, комментарий жазып, тіркелуді ұмытпаймыз. Всем пока! Пока.